Англия мұғалімдерінің 25% аптасына 60 сағаттан астам тердегі әрпестеріне қарағанда ұзағырақ еңбек ететіндігін UCL университеті білім беру институтының зерттеулері дәлелдеген. Ғылыми баяндамада үкіметтің жұмыс жүктемесін қысқарту бойынша 5 жылға созылған бастамасы еш нәтиже бермегендігі айтылған. Лондондық тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы тарқатып айтып береді. Негізгі жұмысынан бөлек ағылшын мұғалімдері дәптер тексеруге, білім процесін жоспарлауға және әкімшілік жұмыстарымен айналысуға міндетті. Жазда емтихан маусымы кезінде олар 50 сағатқа дейін еңбек етеді. Бұл экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы құрамына кіретін дамыған ел мұғалімдеріне қарағанда 8 сағатқа артық деген сөз. Еңбек ақы да жүктемеге сәйкес келмейді. Лондондағы мұғалімдердің жалақысы 2340 стерлинг фунтынан басталады. Бұл шамамен 1 миллион теңге. Әсіресе Лондонда баға шарықтап тұр. Бүкіл ақша тұрғын үйді жалдауға кетеді. Пәтер құны қарапайым мұғалімдер үшін қол жетімсіз. Менің ойымша, жаңа үкімет еңбек ақыны көтеруге назар аударуы қажет. Өйткені көптеген адамдар жалақы мен жүктеменің сәйкессіздігіне байланысты жұмысын тастауға мәжбүр болды. Дей тұрғанымен бұл мамандықтың жағымды тұстары да бар. Олар тұрақтылық және қызмет бойынша көтерілудің түсінікті механизмі. Сонымен қатар мұғалімдер зейнетақы бағдарламасының қатысушысы болып, өз болашағын қамтамасыз ете алады. Көпшілігі ұстаздық ету, жалықтырмайтын мамандық екендігін алға тартады. Біздің мұғалімдерді мамандықтың жақсылық пен ізгілікке баулитын қасиеттер қызықтырады. Жасампаздықтың тәтті жемісін сезінгеннен артық бақыт жоқ. Біз әрдайым бала көңілімен жүреміз. Өйткені батыл әрі білім құмар жастар жұмыс істейміз. Тағы бір ақпарат. Ағылшын мұғалімдері мемлекеттік стандарттар талаптарына сәйкес және мектеп рейтингісін төмен түсірмеу үшін емтихан тапсырып отырулары қажет. Осылайша білім сапасының жоғары деңгейі қамтамасыз етіледі. Бірақ бұл әдіс кейде шығармашыл мұғалімдерді қатаң шеңберден шығармай, олардың дамуына тұсау болып та жатады. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін.